Құнанбай атамыз баланы 13 жасында қаладан келгеннен кейін оған сенім арта бастайды. Қандай мәселелерде? Мынау қоғамдық мәселелерді шешуде. Оның жеке басының мәселесін шешуде емес. Тіпті қоғамдық күрделі мәселелерді шешуге дейін, және әулеттің мәселесін шешуде. Анау інісінен кімді оқыту керек? Қалиолланы кадет корпусіне оқуға жібереді ғой. Сонда бір қанша мәселені Абайдың билігіне береді. Сен кімді оқытасың? Қайдан оқытасың? Оған қанша қаражат жұмсайсың? Қанша мал сатасың? Оны өзің биле дейді. Әрине ол жерде әке бір жолата сырып тастап қарап отырған жоқ, қолын қусырып жауапкершілікті тен қашу деген жоқ ол жерде. Ол жерде әке сырттай қадағалаушы институт. Ал жұмыстың қалай процесс атқарылып жатыр? Ол дұрыс болса, сырттай қадағалаушы жаңағы институт ішкі жұмыстарға араласпайды. Ал ол жерден қателік кетсе, әлбетте бүкіл елдің билігіне, елдің мінін түзеуге араласып жүрген Құнанбай баласының әрекетіне араласпауы мүмкін емес. Алайда Абай осы тапсырманы сәтті орындап шығады. Інісінің ішінен Қалиолланы оқуға жібереді. Ал қаражаттан қанша қаражат жұмсалатынын тиісті мамандармен сөйлесе отырып шешеді. Және оны қайдан оқыту мәселесіне келген кезде ең озық деп есептелген сол замандағы заманауи білім беру жүйесіндегі оқу орындардың бірі кадет корпусіне апарып оқуға беруге шешім қабылдайды. Және осы шешімін Құнанбайға мағлұм қылған кезде ол кісі бұл шешімге бір ауыздан келіскендігі айтылады. Демек, бұл жерде өте үлкен әке бала қарым-қатынасының, отбасы институтының тарихи тәжірибесі жатыр. Ал енді осыны біз өмірімізге неге қолданбасқа? Бүгінде біздің балаларымыз ауладан шығып дүкенінен зат алып келе алмайды. Ал енді сондай кішігірім жұмыстың жауапкершілігінің мүддесінен шыға алмаған бала ертең қалай отаншылдықтың мүддесінен шығады? Қалай мынау мемлекетшілдік сананың мүддесінен шығады? Қалай тұлғалық өлшемдердің мүддесінен шығуы мүмкін? Міне осындай кезде біздің бабаларымыздың тарихи тәжірибесіне жұмыс жасау керек деп ойлаймын отбасында.